Биыл 1 миллиондай адам жұмыспен қамтылады. Бұл туралы үкімет басшысы Әлихан Смайыловтың қатысуымен өткен еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің алқа мәжілісінде айтылды. Ведомство басшысы Тамара Дүйсенова өткен жылды қорытындылап алдағы жоспарларын бөлісті. Тұрғындарды жұмыспен қамту ісін тиімді қылу үшін мамандарға қанша азаматты жұмысқа орналастырады, соған сай жалақы төлеу көзделген. Бұдан бөлек, мүгедектігі бар балаларға арналған 12 оңалту орталығы салынады. Оның екеуі биыл пайдалануға беріледі, деді министр. Ал базалық зейнетақы мөлшері алдағы 5 жыл бойы біртіндеп өседі. Үкімет басшысы ең төменгі жалақы мөлшерін индексациялап, отбасының цифрлық картасын жетілдіруді тапсырды. Тарихи отанына көшуге ниет білдірген этникалық қазақтар үшін бір терезе қағидатын енгізу қажет. Бұл ретте бір терезе функциясын біздің шет елдердегі мекемелер атқаратын болады. Оларға жүгінетін этникалық қазақтар кіру визасын ғана емес, қандас мәртебесін беру жөнінде шешім туралы, қоныстану аумағы және жергілікті жерлерде берілетін мемлекеттік қолдау туралы да ақпаратты алуы тиіс.